Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен досым Жан, мен қасымда Епох пен Зефрикс ТВ. Ассалаумағалейкум достар. Ей, молодец, не деген мынау сәлем. Достар, бүгін мен Епох пен Зефриксті есен-есте жазалайтын боламын. Бүгін біз Зефрикс, Ероха үшеуміз тик дробаштармен есен-ес ойнаймыз. Мына екеуі маған жабылатын болады. Достар, видеоға лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Чё там, балақайлар, дайынсыңдар ма? Еба, Максимус қойсын ғой, досик. Бүгін жазалаймын қазір сендерді. Болды ғой, досик. Бүгін жазалау басталады, брат. Андайсыз ба? Компьютеріне қарап Е, қоямын. ана секіріп Компьютеріне қарап қоямын. Сеу. Қарамаңдар, маған. Түсе брат, төбені ашты. Қақта көріп қойдыңдар. Білеміз ғой. Нәрсе? Деп қойсын ғой, еспеймін атып. Еба, төбеге шығуға бола ма, не андаймен, брат? Бері кел, Епох. Еба, мен. Брат, көмектес маған. Ана қарап қорқып қалды. Хоп, хоп, хоп. Бері кел, Ером, мен сені жеймін. О-хо-хо-хо. Бері кел. Ером, екінші ана ататын Брат, көмектес маған. Бері кел, Брат, сен Ером. өзің ойнай тұршы. Ером, Сен кеттің. кеттің ба не? Эмоция дейді, эмоция дейді. Еба, Ером саған эмоция жасап отыр ма не? Ей, тын, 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 тын. Отжимание, отжимание. Хоп. Еба, мен скайлар алмай қалыппын Мына ғой. қарашы, айырып, айырып тастайтын адам сияқты жүгіріп келе жатыр ғой. Саған қарама қарсы. Давай, Зеф. Алып тастау, соны айтып отырмын. Еба, гранатамен ойнап отыр ғой, мынау. Бізде ғой. Ейта! Ондай болса мен де аламын да. Давайте. Брат, гранат алып ала беруге болады ғой, ә? Зажимать еткім келмейді, бірақ зажимать етем. Ей, Ером, Ером, тактика құрып барайық та, Ой, брат. өзің барып тактика соттың бе. Еба. Сонда мен менсінбей түсіндір ма не? Иә. Сонда мен менсінбей түсіріп алды, достар. Достар, кеттім мен онда, давайте. Қаяқтасыңдар, е? Ашулы акула келе жатыр, достар, сендерге мурка деген, кеттік. Қаяқтасыңдар, жеге. Брат, менде. Епох, саспа, бала. Е, Ером, көмектесіп жатырмын. Хорош, лучший. Ема, неге оттяжка ұстапайды телефонмен? Еба, тимейді. 69 жібердім басына. Ером, тұр, тұр. Мә, Сука, өтпей қалды. Ай, бай, мына жерге кетіп қалды. Ұшып келе жатыр ғой маған қарай. Динозаврына отырып алып. Зеф, осындай кезде зажимать етпесең, қашан зажимать етесің? Гранат жоқ. Брат, дым тұр ғой қолында, ойлашы. Граната алуды ұмытып кеттім, достар. Ером, қыпың толтырып ал. Бәре деймін, мынау айдаһардың үстіне мініп алып жеп жатыр ғой. Ош! Брат, құласаң, брат, ішіне құлас. Құласаң, нардан құла дейді ғой, брат. Ей, зона. Аяқтан. Ема, зажимать етсе. Зажимщик екен. Ой, хорош, Ером. Шығамам. Брат, мен қалдыршы, хитпен алып тастаймын өзім. Брат, мен қысып қойдым. Брат. Ә, Ером, кешірші. Скайлердің жоқтығы. Екі бизнесменмен аралас, сен үшінші бизнесмен боласың. Екі жалқаумен аралас, сен үшінші жалқау боласың дейді ғой. Мен, достар, екі зажимщикпен араласып жүрмін. Қатырдым деп отырмын. Оны айтамын. Зеф, артымнан жүрші та. Ана қарай. Көріп қойдым. Ойбай, құладым, брат. Мынау күтіп тұр ғой. Қош. Төбеде күтіп тұр ма не ол? Ана жүр ғой, брат. Түсті, түсті. Қағып алайық та. Еріңдер. Қайда, Ером? Менде, брат. Сен қасыңда бар. Магым бар. Айбай, басына. Ойнап үйреніпті ғой мынау. Басына қарбызын жарып жібергенсің ғой. Қарбыз жейсің ба, Зефрикс? Зефрикс, қарбыз будешь? Қауын. Мә. Қарбыз, қауын будешь, да? Давай. Ойбай, қаштым да, Ером, қаш. Давай, брат. Саған шанс беремін. Ейта! Бір алысыңдар, қуанып қалыңдар болыпты. Просто астында айдаһар бар десей, брат. Мә, бәсе. Достар, мынау екеу емес, мыналар үшеу болып ойнап жатыр. Зефрикстің астында айдаһар бар. Бұтыма қысып алып жүрмін ғой. Қатты жүгіре ме бір нәрсе? Ана қарсы не жақтан есі түсті. Көрініп тұр ма не? А, брат. Қасыңда. Ә, Ером. Ойлашы, артымнан қуып келген ғой мынау. Ей, аппақ. Көзі аппақ. Кеттік. Мен тып-тыныш жатқан адаммын. Досик абайым алып алған, десе болмайды ғой. Мынау. Брат, двухсотый ойнаймыз деген қайда? Ема, брат. Ема. Ема деп қойып, сені қарап отыруым керек екен ғой, брат. Мынау поддержка беріп отырмын ғой. Ема Ером, деп қойып. поддержка беріп отырсай. Лучший, давай. Брат, мынау қашықпа, олай қашықпа. Рахмет, брат. Скайлар кетті балан. Зефрикс. Алдыңда. Давай. Ебана, есептелді ма, брат? Жоқ, мен жатқан брат. Ей, брат, АВМ болмайды ғой. Жазалап тастағансың мыналарды, потолок. АВМ алмай ақ қояйық, брат. АВМ мен дроптан алдым конкретно. Брат, болмайды ғой. Жоқ, видеоны мен АВМ-ді конкретно дроптан алдым. Егер күштерің жетсе, мықты деп санасаңдар, дроп лутать етіп алыңдар онда. Болды, болды. Мен сендерге дроп лутать етуге бермеймін. Ал, бірге лутать етейік та. Алдымызда тұрамын мына. Баса бер. Е, пакетіміз зажимать етеміз. Давай, Зеф. Дроп түсті үстіме. Ема, брат. Ойлашы, мен иығымен итеріп жібердім ғой дропты. Бе, брат, мен өліп қалдым ғой. Зефрикс өліп қалды. Ема. Күшті зажимать етіп жатыр еді жаным. Дроп лутать етіп Қысы нөл ет, брат. Мына жақта қырғын шайқасы кетіп жатыр. Ютуберлер шайқасы болып жатыр деші. Хоп. Е! Скайлер. Басым қатты істеп тұр ғой, а? Қазан бас болып тұрмын ғой мен, короче. Еба, гроза алып алдым. Е, пысық берге бер, грозаңды тартып аламын. Давай, мен сенің көмегіңе тұрамын. Қашып бара жатыр ғой, өл. Ером, көмектесші. Ером! Грозаңды әкеле бер, ей. Да, брат. Ей, әкеле бер грозаңды. Ером, тартып алшы. Грозасын алып аламыз ғой, короче. Ером, қаяқтасың? Ером, келсейші. Хорош! Он қыпсар. Өтіп оқ, мынандай болмайды ғой. Ером, делай. Криса! Ером, давай, давай. Хорош! Грозасын ал, грозасын ал, брат. Хорош, брат. Не жетісіп күліп отырсыңдар, зажимщиктер. Ером, берші маған грозамды. Отырып батсам, Ером деп қояды ғой. Жеке, бір ойын ойнатам, келіңдер, келіңдер, келіңдер. Дуканың ойындарын ойнаймыз, достар, келіңдер. Еромды табың десең. Ером әлі тұр. Ером, мен сені тауып алдым. Ей, өспейді, күтіп алдым. Өстейміз, досик. Қатарға тұрамыз, қатарға тұрамыз. Аха. Отыр дегенде отырамыз, тұр дегенде тұрамыз. В общем, Дуканың ойындары. Кім менің кім қателеседі, соны жазалаймыз, кеттік. Давай, давай. Отыр. Отыр. Тұр. Е, неге? Еба, Ером, білдім, мен білдім. Брат, Скайлер, хорош, до конца қорсан. Брат, аямау керек мынаны. Болды, сенбеймін. Неге аттың, брат? Айтсаң тыңдап жатыр едім. Жеңіс үшін, жеңіс үшін барлығын істеймін. Уа, кім айтты сендерге әділет бар деп. Досик, енді бізде күшті бір ойын бар кешті. Брат, анау менде, бірақ көрмейді мені, прикинь, анау, брат. Ой, сенде ма? Соңғы теке деген мынау ма? Анау отыр ғой, достар, көрмей қалдым. Бәле деп күтіп аламын ғой, мәс. Еба! Мәс. Ема деген аспанда ұшып жатқанда атуға болмайды ғой. Мені бот деп ойлай ма, брат, тіп-тіке қазір оған. А, сен бот емессің ба? Істейді ішіне. Не істейміз? Стенкамен жабамыз бірінші. Е, ойын ойнаймыз ба не? Қырғын ойын болады. Барлығын жабамыз ба? Барлық есіктерін. Барлық есіктерін жабамыз ба? А, брат. Кім айтты бұл? Ойбай! Давай, брат. Брат. Мен ойын ойнау опасно. Үстіге мінді, крышасында осының. Крышасында, лабутенің крышасында. Е, болмайды ғой, айтпаса е. Брат, түсті артыңда. Ей, Қойсаң, мен бар ғой келесіде Адайс бауырымды шақырып келемін, зажимщик ол тоже. Зажимщиктердің шайқасы болады қазір. Ойнайшы керек па не? Зажим керек болып жатыр ма не, жеке? Зажим заказ делаю, да? Доставка істеп беремін ғой. Құның екі оқ қой. Құның екі зажим деші. Екі оқ деп күшті ғой, әдей сәндеп қойған ғой. Зажим екенін білдірткісі келмей ше. Арасында сары неше саны бар дейсің. Ерім басына ертіп тастаған ғой. Болмайды ғой, жеке, граната лақтырып жатқан несі? Мә! Изи, изи, ей, ей. Мына екі зажимшіке, достар, келесіде Адайс бауырым шақырып келеміз. Сөйтіп екеуін қайтадан жазалаймын, достар. Мен әлі кегімді аламын, мен қайта келемін, достар. Ашулы акула үйіне қайтып бара жатыр, давайте. Сегіз келе жатсам, брат, сегіз.